Елдегі жылу электр орталықтарында бір қатар заңсыздық анықталды. Прокуратура осындай 11 жекеменшік нысанға тексеріс жүргізген. Станцияларда қондырғылар әбден тозған. Мұның соңы жылу беру маусымында апатқа әкелуі мүмкін. Бұл туралы экономиканы демонополизациялау жөніндегі комиссияның отырысында айтылды. Премьер-министр Әлихан Смайыловтың төрағалығымен өткен жиында уәкілетті органдарға станцияларда күрделі жөндеу жасау бойынша меншік иелерімен жұмыс істеу тапсырылды. Премьер-министр жөндеу және жаңғырту жұмыстарын кестесін бекітуді талап етті. Оны бұзған жағдайда нысандарды мемлекеттік меншікке қайтару жөнінде шаралар қабылданатын болады. Сонымен қатар отырыста ірі өнеркәсіп кәсіпорындарын газбен жабдықтау саласындағы өнімсіз делдалдарды жою мәселесі талқыланды. Осы компаниялардағы мемлекеттің үлесі бұрын төмен бағамен жеке меншікке берілген болатын. Әлихан Смайылов заңнамаға сәйкес активтерді мемлекеттік меншіге қайтару мәселесін пысықтауды тапсырды.